қарай Жәнібек сияқты оның алғыра іштерінің арқалы әлеуетті іштерінің орындауында біздің құлағымызға бейне бір ұя салып алғандай. Жаңа екі үш ән айтты, мұндай таусылып, төгіліп, босап айту әй көп әншілердің қолынан келе бермейді. Әншіліктен бұл белгілі нәрсе шамшыл келеді. Өнер адамдары жалпы кірпияз болу заңды. Тоң мойын адам, еті қалың адам өнер иесі болмайтын болу керек. Ол нәзік, ол қабылдағыш, сырт еткен сөзді жүрегімен қабылдайды. А бірақ Жәнібекке тең келу үшін Жәнібек жапсарлас, Жәнібек қадырлас әнші болу үшін ол ойлануы керек. Өйткені Жәнібек ойландырады, толғандырады, тебірендіреді. Ол жай ғана лирикалық әндердің, қазақтың халық әндері, анау тосыннан қашып болған күйдің сүйдімнің айналасын демес, әнді драмаға айналдыратын, кәнігі драма артистерінше құбылатын, құлпыратын өнер иесі, шабыт иесі. Жалғыз өзі бүтін театр құрғандай. Жаңа домбыраны айтты, алтынды інжу маржан, байқап отырсыздар, әрбір шумағы, әрбір жолы әннің мәтінменен ән екеуі жыласып көрісіп жатыр. Тура төтесінен айтқанда. Ал әні бір жақта, сөзі бір жақта әнді сізбен біз қазір астыңда жүрміз бе? Балықтырып айту. Сөзінің басын дұрыс бастап, аяғының қайда қалғанын білмеу. Қазір көп әншілердің екі жылын атап та жіберер едім, бірақ дәл осы мереке күні, бұл енді мереке күні, бүгін біздің әйгілі әнші, үздік орындаушы, озық орындаушы, Абай елінен шыққан, бүкіл қазақ жерін әнмен әлпештеген, әліптеген, көн көрген, әнмен көрінген біздің Жәнібек, жаңаның ұлы деген сөзді тегін айтқан жоқ, оның өлгенін күтіп жүру, біз сол ұлыны айта алмай қалғанымыздан да бәлкім кейде бір өкініштер ұялайды. Жақсылығын, жақсы істерін кезінде айтпай, кейін оқынып, кейін өкініп жату бұл қазақ атамның ежелден келе жатқан салты, оны Абайдан бастап, кейінгі шайырлар, бүгінгі қаламгерлер, өнерге қатысы бар жандар түгел айтып жүріп деуге болады. Бағаланбай кеткен таланттарымыз қаншама, мінекей 43 жасында сол Абай ұрпағы Ербол әулетінен тараған біздің Жәнібек іштейіл, қарапайым, халықшыл, думаншыл, көпшіл. Жаңа көрдіңіздер, қайда көрсеңіздер қызылды жасылды әлеміш-әлеміш киінген бойжеткендердің арасында біздің Жәнібек. Шешен, сыпайы сөйлеу, сызылып, наз айту, әйтпесе құртыңда көкпілеу, барлығы қазақы болмысқа қазақ психологиядан туып жататын. Нағыз қазақ әншісі, қазақ азамат еді. Өзінің мәдениетін, өнерін, әдебиетін түгел таныған өте зерек те, дегдар бүтін болмысып Жәнібек. Біз қызмет бабымен былай өмірде де әртүрлі жиындарда, үлкен сапарларда болып жүрдік. Жәнібек өзі дүниелердің көшер жылы біз Қытай Халық Республикасына бардық. Мен бір табиғаттың бір іштей сездіретін детальдарын айтқалы тұрмын. Белгілі Төлегенова әпкеміз бар, марқұм опера әншісі Мұрат Мұсабаев бар, біраз кісі бар. Менде Қытайда бір 24 түрлі тамақ береді, білесіздер ғой. Сол тамақ келгенше сан рет үкіледі бірде. Белгілі апай айтты, Жәнібек, саған не болды? Әлі бәрі алдыңда өзің бір нәрсеге қапасың ба, жоғалды көңіл күйіңнің райы болмай жүр ме, үкілеуің көп қой, мен байқап жүрмін деді. Шынында да таң атпай жап жас жігіттің үкілеуі барлығымыздың көңілімізге келді.
мен де енді құрбы қатар ретінде бірге жүргенсің, оңаша жерде, Жәнібек, сен бір түрлісің ғой, бір жерің ауырып жүрмін. Бірақ бір мұң болды. Түсінбедік сырын. Бибігүл апай екінші рет қайталап айтты. Ескерту айтқандай болды. Бірақ сол жылы Әсет үйленуі керек еді өзінің ұлы. Соның той жаптығына байланысты екеуміз базар аралады. Әлгі Қытайда мата көп қояр түрлі. Соларды енді мында құдағилардың тірлігі бар. Өзіміздің қазақтың салты. Соны маған енді ептеп ақыл қоссаң кеңессек деген сыңайдым. Мен қайбір кеңесші жол мата танылды. Соны мен екеумізді алғанымызды білмеймін, тоты қабылдады ма, қабылдамады ма. Бірақ мышыңда өз екеуміз бойымызда бірдей. Оның ойы менен көрі жүйріктеу. Сол әйтеуір үш қапшықты әрең арқалап осы Алматыға келгеніміз есімде. Соның арасында бір ай өтті ма, өтпеді ма, қызметте отырсам, звонок болды, таң атпай бір, ертерек келуші едім, кейде. Әлгі Әлібек Асқаров деген министрлер кабинетін істейтін жігіт екен, біз Жәнібектен айырылдық, Әшірбек аға деп сөйледі. Ол кеше ғана маған анау Сықидың асханасында той жасаймын, Рахмадиевті шақырдым, Еркеғали ағаны, өзіңді шақырып отырмын, бір әнді төгейік үшін деп кетпеді ғой. Мен асығып ақтырып сұрап жатырмын, кісі сенерін де білмейді, сенбесін де білмейді. Жоқ, солай болды, бүгін жол жүріп бара жатыр. Есіме сарт ете қалды, сол менің алдымда болғанда айтқан сарқанчаққа бара жатырмын. Жайыққа жалғыз аттанып, қасыңа серік алмайсың ба деп мен әзір дедім. Жоқ, алатын заттары бар, сыймай, жигули, қар ғой. Сен өзің бір қолыңнан келгенде Волга алып бермесең деп маған шиқылдап күлді. Міне осы көріністері көз алдымда, мен енді осы кеудемнен жаным шыққанша, жанарымда, санамда, сезімімде қалып қалды ғой деп ойлаймын. Жәнібек Кәрменов біздің барлығымызға оның өнері қымбат, оған сөз жоқ. Бүгінгі кеште бір өзгешелеу кеш болайын деп. Негізінен шәкірттер ән шырқайды. Жәнібек тойына бүгінгі өскелең жастардың шама шарқын байқайсыздар ағайындар, оның достары қатысады. Жоспар бойынша Астанадан, Қарағандыдан келуі керек еді. Жер шалғай. Қазақстан анау мынау асық шешімді көрмейтін территория ғой. Сол жер шалғайлығы кейбір жігіттердің қолын байлап қалған сияқты, бірақ Семейден келді атақты әншіміз Тұрсынғазы Рахымов, Қайрат Байбосынов қатысады, Стамғазиев Рамазан, біздің Сәуле Жампейісова, Ардақ Исатаева сияқты өздерінің сүйіктігін тыңдайтын әншілермен қатар шәкірттер. Бүгін осы кешке дейін, естеріңізге салайын, Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияның қалған жері кафедрасында Жәнібек Кәрменовтың 60 жылдығына арналған жас әншілердің конкурсы өтті. Сол конкурста жеңімпаз атанған қыз жігіттерді тыңдайсыздар. Мұның өзі бір үлкен медеу ғой көңілді. Өйткені Жәнібектің көзін көргені бар, көрмегені бар, оның рухыменен нәрленгендер, рухымен жігерленгендерді бүгін сіздердің алдарыңызға шақырамыз. Ағайын, мұнда үлкен-үлкен кісілер отыр, жастар отыр. Біз өз көбінші таңғаза музыка, жеңіл таптау, айғай-ұйғай, сол шулап айтқан әндерге үйіріп бара жатқанымыз жасырын емес. Мұны жастарды ешкімде бізге ол қазір ұят әңгіме жастар туралы ғайбат айту. Бірақ шын мәнінде мынау өз елінің әніне, өз елінің мақамына, сазына елтімеген жас, ол французды, үнділікті, ағылшынды естен тандырады деп айта алмаймын. Тек ұлт мәдениеті арқылы дүниежүзілік дәрежеге жететінімізді жастарымыз толық түсінсе керек. Әйтпесе анау ұрған шырқауды, мынау ұрған шырқауды әдет қайналдырмаса екен. Міне, сіздердің Жәнібектеріңіз бар, Қайраттарыңыз бар, Тұрсынғазы Сәуле ардақтарыңыз бар. Осы еліктеу солықтау біздің маңдайымызға жазып қалса да ағайын серпілейікші.
Шығайықшы, қалайықшы өз шеңберімізді, өз биігімізді, өз деңгейімізді. Қазақ халқының деңгейі, биіктігі еш талықтың осал емес. Кеше көрген таба сақал атты қалғасын, қалдырған өсиетін, мәдениетін, өнерін меңгеріп алсақ та, 10 миллион қазақтың махаббатына бөленсек, ешкімнен кем болмаймыз. Анағанда таныс болайық, анағанда танымал болайық, дүниеміздің бауырайық деген сорақы уайымды, мен айтам уайым, ол қырақылық, амбиция, өз халқының көңілінен шықпаған өнер бар, өзге халықтың ардақтысы бола алмайды. Ардақтының жәніне тәрбиесінің тойына қош келіпсіздер. Ендеше ортаға қазір жезтаңдай әнші кеңірдегіне бұлбұл ұялаған біздің Қайрат Байбосын тордаға шақырсақ. Жаңағы мәреден, бәйгеден озып келген жас әншілерді таныстырып, көз алдарыңызда соларды марапаттай, сіздер соған куә болыңыздар. Бүгінгі кешті осы Қайрат екеуін жүргіземіз. Рахмет сіздерге, тағы да қош келіпсіздер. Жәнібек Кәрменовтың, ұлы Жәнібек Кәрменовтың тойы құтты болсын ағай. Сауындағы шәкірттеріне. Ал енді Жәнібектің бірге істедік, осы Құрманғазы атындағы қазақ ұлттық консерваториясының халық әнін кафедрасын бірге ашып бірге ұстаз болып. Сол өздерінің алдында айтып жүретін осы зал кафедра деген зағыны қамтын сенің бойыңа артып кетсін деп. Қойшыға келсен сөзге жақсысың, балаларға ұрсам десің, мен сияқты майды емес деп қалжыңдайтын ішінде соны біліп айтқанда мен осыңды деп таңғаламын. Ал енді біздің әрбір сабағымызда, әрбір отырысымызда Жәнібектің аты аузымыздан түспейді. Жәкең олай деп айтып еді, Жәкең олай үйретіп еді. Жәкең кітапқа көп білу керек, көп оқу керек деп айтып отырсыз деп, біздің күнделікті сол Құранымыз оқыған осы балаларға айтып отырған дәрісіміз Жәнібек туралы болатын. Ал енді сол жалғасын тауып келе жатыр. Жәкеңнің шәкірттері жан жаққа өсіп танымал болып жатыр. Енді Жәнібектің де немере шәкірттері, шөбере шәкірттері шығып жатыр. Сондықтан Жәнібектің салған ізі жарқырап көрініп жатыр. Соның жақсылығы олар бүкіл халқы, елі, мынау өнер қауымындағы жүрген жастардың бәрі Жәкеңді бір тұтып жылдар өткен сайын темір қазықтай, жұлдыздай биіктеп барады. Бүгін соның дәлелі Жәнібек Кәрменов атындағы өзіміздің кафедрамызда халық музыкасы факультетінің ішінде сол конкурс өткіздік. Тұңғыш жастарымыз ән салды, бойындағы барын жанын салды дегендей сол жаңа конкурсымызды аяқтадық. Тұңғыш Жәнібек Кәрменов атындағы әншілер конкурсы. Енді сол жастарымызды марапаттауға шақыруға рұқсат берді. Және айтарым бізге осы жерде демеушілік етіп қолдау көрсеткен Алаш Айнасы газетінің бас редакторы Серік Жанболатовқа көп рахмет айтамын. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Жәнібек Кәрменовтың туғанына 60 жыл толуына арналған халық әні кафедра студенттері арасында конкурс дипломы. Біз енді орынға бөлген жоқпыз. Бәрін дипломмен марапаттады. Кенжебай Бақат конкурс нәтижесінде көрсеткен орындаушылық шеберлігі үшін ән оздырған деген нау Жәнібек жайында жазылған ғұмырнама естелік әңгімелер. Осы балдар оқушысын
сенің ақшасын. Конкурс дипломы Шәкәрім Төлеген орындаушылық шеберлігі үшін. Hold on, let's talk about it. Hold on, let's talk about it.